Құрметті оқушылар, жалпы дамыту және қыздырдың жаттығуларын орындап болғаннан кейін арнайы жүгіру жаттығуларын орындаймыз. Осы жаттығуларды жүгіру алдында және ойын алдында өткізуге болады. Келесі жаттығу жылдамдыққа және шапшаңдыққа арналады. Құрметті оқушылар, қазір біз төменгі сөйлеуден шығу әдіс тәсілдерін жетілдіреміз. Ең бірінші арнайы және жалпы дамыту жаттығуларын жасап болған кейін, және қолданып алған кейін, осы тарттан шығу әдісін қайталаймыз. Ең бірінші алдыңғы аяқ итерілетін аяқ болу керек, толчок болу керек. Старттық сызықтан бір табан өлшейміз, бір табан. Екінші термитін аяқ параллель тұрады, 35-45 сантиметр аралықта бір-біріне бөгелетін. Қолымыз мен ыңғайлы, есерінде дайын. Команда старт дегенде де осындай қалыпта тұрамыз. Екінші дайындал деген қалыпта барлық күштің бәрі алдыңғы аяққа түсіп, алға көтереміз. Жөнел деген командада алдыңғы аяққа. Ал енді келесі өздігімен жүгірген кезде кездесетін қателіктерді болдырмауға тырысамыз. Ол қандай қателіктер? Алдыңғы аяқ бір сызықтың бойында тұрады. Онан кейін екінші термитін аяқ алыс қойып қойды, тым алыс қойып қойды команда. Команда старт дегенде осылай отыру. Қолын былай қойғаны қателік. Онан кейін мен өз өзіме бөгет жасайды. Қателікті болдырмау үшін мен естен сақтау керек. Бір табан өлшеп алдыға итерілетін аяқ, термитін аяқ дайындау. Жөнел. Енді осы старттан шығу әдіс тәсілдерін жаттығуларын жүгірер алдында 5-6 рет өзімізден қайталаймыз.